STEM Hub платформасында бізде қазіргі таңда 10 бөлік бар. Болашақта оны жасаймыз. Ең бірінші бөлік бізде әдістемелік көмек бөлімі. Әдістемелік көмек бөлімінде бізде офлайн деген бөлім бар. Ол жерде ойындарды, яғни презентацияларды ешқандай регистрациясыз жүктеп алуға болады. Екіншісі онлайн және анимация. Келесі бөлік бізде қазақ үй. Бұл жерде біз оқушыларды мысалға қазақ үй арқылы сұрақтар бере аламыз, интерактивті панель арқылы. Бірінші сұрақтарын жазамыз. Әр қазақ үйдің артына арналған сұрақтар жазылады. Жолдарды жасау деп мысалға 5 деп жазамыз. Оның артына сұрақтарын жазамыз. Әр қазақ үй жеке-жеке. Сұрақ жазып алғаннан кейін біз оны сақтаймыз және экранға шығарамыз. Экранға шығарған кезде бізде осылай 5 дегендіктен 5 қазақ үйіміз шығады және артында өзінің фоны шығады. Енді фон мен қазақ үйдің шығуы ол интернеттің жылдамдығына байланысты. Оқушы келіп қазақ үйдің үстінен басқан кезде артында жаңағы біз енгізген сұрақтардың барлығы көрініп тұрады. Бұл оқушыларды қазақ үй арқылы сұрақтар берсек болады осылай. Келесі бізде мысалға топқа бөлу қазақ үй арқылы. Ол жерде бала санын жазамыз және топ десек 16 деген кезде 16 қазақ үйді шығарып береді. Әр қазақ үйдің артына өзіне сай топтардың аттары болады. Сол топтың атына байланысты бала барып тобына отыра қалады. Бала қазақ үйді өзгеп таңдап басу керек. Келесі бөлік бізде бұл бағдаршам әдісі, яғни сабақтың соңында кері байланысқа арналған бір түрі бұл бағдаршам әдісі. Бала санына қарай бағдаршамды жазасыз, бағдаршамдарды шығады және бала қызыл, сары, жасыл деген сияқты белгілеп шығады. Келесі бізде бұл химиялық элементтер, бұл химия пәнде, бұл жерде ойын түрінде жасағанбыз. Осындай элементтер тұрады, ол элементті көтеріп алып келіп, әрқайсысы өзінің орындарына жүктеу керек, яғни периодтарына. Бұл химия пәніне таптырмас ойындардың бірі, және бұл химиялық элементтерді балаларға жаттатудың тағы бір жолы. Бұл жерде металдар, металлоидтар, бейметалдар, газ тәріздес металдар деген сияқты ойындардың түрлері бар. Барлығын жеке-жеке де қойып шығуға болады, яғни төбесіне қарасаңыздар уақыт беріледі, оның дұрыс қате дегені дұрыс қойылса дұрыс, қате болса қате деп төбесінде көрсетіліп тұрады. Келесі жылдам ойын. Бұл көбінесе жылдам оқыту бастауыш сынып мұғалімдеріне жақсы және жалпы бұл барлық пәнге жақсы. Мысалға ағылшын тілі пәніне әртүрлі сөздерді айтқызғанға, математикада формулалар, физикада формулалар, химияда элементтерді осылай ойын арқылы тез-тез жылдамдатып шығаруға болады. Сөздерді бірінің астынан бірін жазғаннан кейін ойынды бастау деген кезде осылай үлкен кішірейтіп түстерге бөліп жасай аласыздар. Тек қана сөзді осылай бірінің астынан бірі қойып дайындап қойсаңыздар болады. Немесе қарапайым математика 2 қосу 2 деген сияқты экраннан шығып отырған кезде бала айтып отырады. Мұнда жылдамдығы деген ол 1000 деген 1 секунд, 2000 деген 2 секунд, 3000 деген 3 секунд сайын сөздерін ауысып отырады. 500 десек ол 0,5 секунд деген сияқты келіп отырады. 500 деп кетсек ол тез-тез айналатын болады. Түстері өзгереді, түсті өзгертуге болады және тоқтата аласыздар. Бұл тағы бір ойынның бір түрі. Бұл кез келген пән қолдана алады өзінің. Келесі дүние бізде физикалық формулалар. Бұл физика пәнде карточкалар арқылы, яғни бұл жерде барлық физика пәніндегі сабақтарға байланысты формулалар енгізіледі және оның түсініктемесі артында жазылып тұрады. Яғни оқушы таңдап формуланы айтып, келесі карточкаға өту керек деген сияқты. Келесі бұл бағалаудың бір түрі. Яғни бағалауда біз кез келген пәнді бағалаймыз, оған фон таңдаймыз және элемент таңдаймыз. Ат, түйе, жылқы, алма деген сияқты. Бастау деген кезде осылай оқушылардың аттарын жазатын бет шығады. Мен әзірше бір 2-3 жазайын. Оқушылардың аттарын жазғаннан кейін сақтау десеңіздер, артында Алмас, Самат деген сияқты оқушылардың аттары жүреді. Яғни соның оқушының атты үстінен бассаңыз, аттар алдыға жылжитын болады. Қарап тұрсаңыздар, бұл 10 бөлікке бөлінген, яғни 10 балға. Бұны кез келген сабақ кезінде жауып, қайттан ашып деген сияқты қолдана берсеңіздер болады. Сол кезде балаларыңызды мысалы сабақтың соңында осы жерде кім қандай ат қай жерге жетті, соған байланысты қанша бал алды деген сияқты дүниелерді көріп отырады.
бұл жерде атты таңдауға болады, қарасаңыздар міне толықтыруға болады. Егер аттар қате болып бір нәрсе деген сияқты енді қате жазып қалады, немесе баланың аты толық тұру керек болса, толықтырып жаза бересіздер. Үстінен бассаңыздар, аттар алдыға қарай жылжиды. Дәл сол сияқты бұл жерде бізде аттан бөлек түйе бар, алма бар, және қазақ үй бар, және оның фондарын да сақтауға болады. Фондарын да өзгертуге болады, артындағы суретті яғни. Міне алмамыз көріп тұрғандарыңыздай. Үстінен бассаңыз алдыға жылжиды, оның бәрін өзгертіп, қайтадан жасауға болады деген сияқты. Осындай фондар таңдауға болады. Ыңғайлап. Енді болашақта біз бұл жерде артындағы фонды өзіңізге ыңғайлы әртүрлі фондар болады. Сондай қосып қоямыз батырма жаңадан. Өзіңіз пайдалансаңыздар болады. Және келесі бұл арқан тартыс ойыны. Біздің арқан тартыс ойынның басқаларынан ерекшелігі бар. Ол жерде арқан тартыс ойында суретті өзіңіз таңдай аласыз. Яғни, мысалға, өзіңіздің оқушылардың суретін фотоға түсіріп дайындап, сол суреттерді таңдап қойсаңыз болады. Яғни арқан тартып тұрған баладағы фотоны өзіңіз қоя аласыз. Сосын кейін жылдам жеңіс шегін жасай аласыз. 2 сұрақ, 3 сұрақтан кейін жеңіске жетті деген сияқты. Сосын бізде мұнда көбінесе калькулятор түрінде пайдаланады, және сұрақтар автоматты беріледі. Ал бізде сұрақты да барлығын өзіңіз жасайсыз. Бұл жерде 3 нұсқа, біреу есеп, яғни есеп түрінде беріледі. Екіншісі бұл тест түріндегі тест, және 4 нұсқадағы. Сосын үшіншісі ол жоқ деген сияқты. Міне мұнда береміз, оқушы сан, сұрақтың санын жасаймыз, ол екеу жасағаннан кейін осылай белгілеп дұрыс жауабын енгізіп кетеміз. Бұл калькулятор қазір жасалып жатқан нұсқа. Калькулятор түріндегі дұрыс жауабын астына жазамыз. Мысалы 4 қосу 2 6, 4 қосу 1 5 бастау деген кезде міне фотолар түсе қалады. Және оқушы басқанда арқан осылай тартылады. Бізде фонды да өзгертуге болады, яғни қазақша стилдегі фондарды қойсаңыздар болады. Арқаның түсінде өзгертсеңіз болады, оқушыны да өзгертсеңіздер болады. Міне көріп тұрғандай, осылай басқан кезде оқушы жетті, команда жеңді дейді. Келесі болады 4 нұсқаны көрейік. Міне сол жақты жасау деген кезде сұрақ шығады, және 4 нұсқаға жауап шығады. Осы жерде сұрағын жазасыздар, 4 нұсқа. Сосын астында міне дұрыс жауап 1 деп тұр ғой. Сол жерде бассаңыздар, ол жерде 1 2 3 4 деп тұрады. Дұрыс қайсысы жауап нұсқада тұр, соны таңдап сақтау және бастау дегенді бассаңыздар болады. Немесе сақтау десеңіздер, ол сақталып тұрады. Яғни сақталған кезде ол локалды түрде сақталады. Егер де басқанда сұрақтар жасап, заново жасағыларыңыз келсе, ол сұрақты тазалау деген батырма тұр, міне төбесі жаны, соны жазсаңыздар болады. Егер де қандай да бір қате кетіп қалсам, соны өзгертсеңіздер болады. Құру дегеннің ішіне кіріп, құру деп өзгертсеңіздер болады. Келесі бізде ол дұрыс жауап таңдағанда алдыға қарай жылжиды деген сияқты тартады өзіне қарай. Енді үшіншісі бізде бұл жоқ деген сияқты. Бізде бұл жерде бір жақсы екі командаға, мысалы бір команда тек қана есеп жіберсеңіздер, екінші командаға сұрақтар қалдырып жіберсеңіз болады. Немесе орындарын ауыстырсаңыздар да болады деген сияқты. Енді жоқ деген сияқты. Міне дұрыс жауап немесе сұрақ жазасыз, немесе жоқ міне. Кейін бізде бәйге ойыны. Бұл бәйге ойында оқушылар командалар болады, командамен жасалынады. Яғни командалар таңдай аласыздар, 2 3 4 5 деген сияқты. Енді мұнда команда атын жазасыз, одан кейін сұрақты жазсаңыз болады. Жөн А, Б, С-ді 4 жауапты. Астында қарасаңыздар сұрақ қосу дейді. Яғни командаларға сұрақты қоса бересіздер. Яғни өзіңіз қандай сұрақ қойыңыз керек, соларды жасап сақтап қойсаңыз болады. Бұл жерде сақтап қойғаннан кейін сақталған дүние ол локалды түрде сақталынады. Яғни сіз бір компьютерден кіріп, екінші компьютерден осы логин пароліне кірсеңіз, ол ашпайды. Именно сол компьютерда ғана сақталынады. Біз ол функцияны да қосамыз. Болашақта енді бағасы жағынан бұл тез, арзан болу үшін осылай жасап қойғанбыз. Яғни арқан тартыс, ат жарысы, бәйге,
яғни дұрыс жауап берсеңіз ат алдыға жылжиды, дұрыс жауап бермесеңіз ат орнында тұрады деген сияқты. Оны өңдеуге болады және қайтадан бастап сұрақтарды өзгертсеңіздер болады. Келесі бізде бұл балық әдісі кері байланысқа жақсы. Мысалы, түсіндім, сұрағым бар, түсінбедім дейді. Сұрағым барды баса сары балық, түсіндім десе жасыл балық, түсінбедім десе қызыл балық. Төбесінде санап жүріп атады, және оқушының саны қанша оқушы басты, мысалға 15 оқушы басты, соны процентке бірден шығарып береді. Яғни сізде түсінген 50%, сұрағы бар 22, түсінбедім 28 деген сияқты. Тағы бір рет бассаңыз, ол бірден есептеп беріп отырады. Бұл балық кері байланысқа сабақтың үстінде өте жақсы. Яғни оқушы келіп ішінен басады. Солай көрсеңіздер болады. Келесі бізде бұл сандық, сиқырлы сандық ойыны. Бұл жерде де сандықтың саны шектеусіз, өзіңізге қалағаныңызша қоя бересіз. Бірақ та мен тез көрсету үшін екі-ақ сандықша жасатайын, сұрақ жолын жасау. Мұнда біз сұрақты жазамыз. Мұнда сұрақ жазамыз. Бірінші, екінші сұрақты, кез келген сұрақтарды жазасыздар. Яғни көбінесе енді бізге баланың өзі жауап берген дұрыс қой, ауызша өзі айтқан дұрыс. Сол себептен біз осылай жасап қойдық. Міне осыны басқаннан кейін проекторға шығару дейміз. Экранға шығару. Бұл жерде бала оқушы телефонмен QR кодпен өтсе болады. QR кодпен өткен кезде оларда тура осындай сандықтар шығады. Оқушы мен өттім қазір телефонмен осы QR код арқылы, және телефонда отырып оқушы сандықты таңдайды. Таңдап басқан кезде сандықтан оқушыдан осы сұрақ шығады, және осы экраннан да шығады, немесе мұғалім ашады. Бірінші сұрақты мұғалім ашты, екінші сұрақты кім ашқаны ол көрсетіп тұрады. Енді бұл жерде қарасаңыздар, тазалау беті бар, бізде сұрақты жабу деген бар, міне сілтеме деп тұр. Осы сілтемені егер QR код жоқ болса, ноутбуктармен кіретін болса, осы сілтемені жіберіп қойсаңыздар болады. Міне астында оқушы деген жерде соны басып жіберсеңіздер болады. Экран деген кезде ол толық экран бетіне өтеді. Міне мына жерде біз жаңа таңдап қайтадан нетпейміз, тазалау деп жасап қойсақ, қайтадан сандықтарымыз шығатын болады. Жалпы бізде қазір осы, енді болашақта біз бұған тағы да қоса беретін боламыз. Тіркелген адамдар осы логин пароль арқылы кіріп отырып бір тіркелген адам болашақта тағы да қосылып жатса, оның барлығына доступы болады.